Жылаған ақшамды ал, мені қайтадан қызымды ма, өзі бара алмайды ғой, енді өзін апарып көтеріп апарып қоймасам ол таққа. Соны жаңа Нарайға Назарбаев асын қойғызды ма, оны өліп баратса да ешкім қоймайды. Ал енді бұл сұмырайды, енді Құдай тағаланың тамық күтіп тұр, оны білмейді. Қайтадан бір төңкеріс жасағысы келіп тұр бұл. Осыны жасаған кеше қалдар. Сондықтан бүгін аруақтарға Құран оқиық, бағыштайық, біздің қолымыздан келетін сол. Бейбіт түрде, ешқандай арандатушылыққа жол берілмейді бұл жерде. Арандатушы қазір оны да жасайды біреу. Ойбай келіп біреу айқай-шу шығаруы мүмкін, өйткені дайындап тұр өйткені. Мынаны халық бейбіт түрге шықпайды бұлар. Арандатушылар жіберуі мүмкін. Соған бой бермеуіміз керек. Бейбіт түрде Құранымызды оқып, айтар ойымызды айтып, бізге ең қымбаты егемен еліміздің тәуелсіздігі. Мына көк туымызды біз енді жығып алып еліміздің тәуелсіздігінен айырылатын болсақ, бізге енді 1000 жылға дейін тәуелсіздік жоқ. Сондықтан бізге қымбаты тәуелсіздік, бауырларым. Ал енді сол тәуелсіздіктердің өзін құрбандыққа шалып, соны пост орнын шығарып қазақтың мемлекеті құрғысы келіп отқан, сол Назарбаевтың құйрықшылары істетіп отқан. Сондықтан ойланатын жеріміз бар. Мына погон таққандары бар, басқасы бар. Соның барлығы сол саясатқа берілмеу керек. Бір күндігін ойламауымыз керек. Сондықтан біз халық болып осыны сақтап қалуымыз керек. Сол біздің бүгін келгеніміз мына қаңтар көтерілісіндегі жазықсыз арандату жолымен барып қанға бөктіріп оқытқан бауырларымызға Құран бағыштау. Болды бұл. 4-5 күні бұл арандату болды. 4-інде өзім болдым, 5-інде өзім болдым. Сонда Алатау аренадан, Алматы аренадан осы жерге біз жаяу келген кезде топ-топ халық сол кездегі жастардың айтқаны несиеге байланысты, жұмысқа байланысты шықты олар. Өздерінің құқығын қорғап шықты. Шындықты айту үшін шықты. Сонда мен көргенім бір баланың қолында бір таяқ немесе тас көрген емеспін. Осы жерге келгенше ешқандай алдынан шыққан машина болсын, ешкімді ұрып соққан емес. Балалар, жас балалар. Арандату болған емес. Арандатудың бәрі осы жерден басталды. Негізі осы жерге келген кезде Назарбаевтың бандиттері ғой. мына жақтың бәрінде кәдімгідей нелер тұрды. Әскерлер тұрды. Әскерлер тұрды, гранатасымен тұрды, бәрін тұрды. Олар өз-өздерінен халыққа деген шумный гранатаны лақтыра бастады. Ешқандай халық оларға қарсы шыққан жоқ. Көрдіңіздер ғой. Сондықтан бұл жерде халыққа жала жауып керек жоқ. Халықтың, мен өзім айтам, жас балалар келе жатқан кезде кәдімгідей бір пеш бағында жүрген сияқты қуанып келе жатты, күліп. Осылай сіздер сияқты балалар. Енді біз тағы да тәуелсіздік алдық па, екінші тәуелсіздік алдық па деп. Негізі тәуелсіздікті желтоқсандар алып берген. А бұлар шіріген билік, шіріген жүйе. Мысалға, неге таптап жатыр тәуелсіздікті? Неге адамдар осы күнге дейін қырып жатыр? Біз деген мирный, біз деген осы жерге мысалға қанша адамдар қаза тапты? Кішкентай балаларымыз қаза тапты, иә? Соларға Құран оқытуға, соларды мынау бүгінгі қаралы күнде есімізге алуға келдік. Екінші қайталамасын бұндай. Екінші бұндай қайталамасын деп, мына Құдайымызға жоғары жақтағы мынау жаратушы иеге соған бағыштап, Құран бағыштап, соларға бейбіт өмір ары қарай сүрсін біздің артымызда ұрпағымыз деп, осы жерге шындықты айтып, екінші осындай қырғын болмасын деп айтуға келдік бұл жерге. Ешқандай бұл жерде жоқ жаман ойлы адамдар. Дұрыс айтасыз, өте дұрыс айтасыз. Жалпы шынайы тәуелсіздігімізді алуымыз керек қой қазір. Өтірік тәуелсіздік. Бір өлеңді тәуелсіздікке байланысты. Өзің айтып көр бауырым. Мен айттым, сіз айтыңыз, мен артынан өзім айтамын. Айтыңыз. Мына бүгін енді 3 жылдығы қаңтар. Дауысыңыз шығарсаңыз түк естілмейді. Қаңтар көтерілісінің 3 жылдығы мына жастарымыз осы арада әділеттік үшін бейбіт түрде шеруге шығып, жаңағы қанішер сол кездегі өкіметтің арандатуымен қанға боялған негізгі тарих қайталанады. Ресей патшалығында да 1825 жылы желтоқсанда шығып, содан кейін 1905 жылы 9 январда қаңтар айында қанды жексенбі деген тарихта қалған. Енді бізде де Қазақстанда міне қаңтар айында осылай қанға бөгіп отырмыз. Бұл таза арандатушылықпен болған нәрсе. Біз енді қаңтар негізі әділеттік үшін, мемлекетіміздің жаңағы нығаю үшін, соның әділетті жолда даму үшін шыққан, талап етіп шыққан ғой негізі. Жаңа жүзіндегі шыққан азаматтарды қолдау ретінде биліктің жаңағы халыққа және жерімізге, елімізге сатқындық жасағандығын жаңағы бетіне айту үшін шыққан халық, соны әдейі арандату арқылы осындай жағдайға жеткізді. Сондықтан бүгін әдейі соларды рухына, жаңағы әділетсіз жала жауымен сотталған азаматтардың рухын жаңағы көтеріп, соларды еске алу үшін, қайтыс болған азаматтарды еске алу үшін, оларға Құран бағыштау үшін келіп отырмыз. Ол енді қаңтар негізгі желтоқсанның жалғасы. Ал желтоқсан ол Алаш үкіметінің тәуелсіздік үшін
бастап кеткен жолын жалғастыру үшін. Сондықтан біз қаңтар азаматтардың бастарын қосып, үлкен бір қоғамдық ұйым болып, осы қаңтардың бағалы бағасын, өзінің саяси бағасын алуына тілектеспіз. Әмин, айтқаныңыз келсін. Дәке, кесе сөйлесейік. Қалайсыңдар? Бір-екі ауыз халыққа. Бүгін 5 қаңтар 2025 жыл. Біздің осы алаңнан басталып, осы жерден құрбандарымызды бердік. Қайтыс болған адамдарға құрбан бағыштап келіп отырмыз. Қаңтар туралы шындық айтайық дейміз. Өзімізден де қаңтар кезінде қате көп болды, соны айтуға келіп отырмыз. Бірден тура осы жерде, екі жерге, үш жерге бөлініп кетті. Переговорға баратын жерде халықтың алдында бөлісіп отырылған оппозиция әлі дейін ауызбіршілік тапқан жоқ. Әлі дейін ауызбіршілік жоқ. Оны мысалы анау былай, мынау былай деп артымыздан тұтылғаннан басқа біріккен біз жоқ. 3 жыл өтті. Қаңтар оқиғасы жаңағы өзі көз қарасымен айтып берейін. Ұзақ болып кетсе де айтайын. Бұлар 5 қаңтар 2022 жылы халық жинала бастады. Чаттар құрылды. WhatsApp-тан Оян Қазақ деген чаттар құрылды. Бір, екісі бар, үші бар. Егер осы Алматыда болған Оян Қазақ тұрған құрылды. Сол іште үгіт насихат жүргізіп отырған біздің белсенділер қосылып, арасында саналған белсенділер ғана отыратын. Сол кезде біз өз құқығымен таныстырып, ар жағында бөтен ешкім жоқ. Полиция қызметкерлері, біздің қазақ балалар бөтен ешкім жоқ ағайын. Ар жағында тас лақтырған адам жауапкершілікке тартылады. Бұл бейбіт шеру бұзақылыққа бармайық деп белсенді балалар түсіндіріп атты, бірақ соған қарамастан жаңа қаңтар кезінде өзім болған жаңа көрген адамдардан естігенім, өзім көргенімнен айтайын. Алматы арена жақтан ғана бұлар кардон құра бастады. Халық бейбіт шерумен келе жатқан халықтың алдынан Жарокова, Төле биден бірінші кардон құрылды. Оны оңайынан өтіп, енді ойлады, оңайынан халық таратамыз деп, бір-екі арест жасап, шошып жерсек қалғаны кетіп қалады деді. Оған біздің ағайындар қарамады, кардонды бұзып өтіп кетті. Одан 100 метр сайын кардон құрылды. Бірінші оқ атылған қаңтарда негізгі. Бұл алаңда емес, бұл резиденцияда емес. Аблайханада атылды бірінші оқ. Ол жерден бір 20 адамдай құрбандар қайтыс болды. Олар газельге тиіп моргқа алып кеткен. Ең бірінші құрбандар сол Аблайханада атылған оқ. Одан бұлар бірақ сценариймен айдайды ағайындар. Мен біріншіден полиция қызметкерлеріне айтып отырмын. Административный зданияға қамады сіздерді. Сол симағандарыңызды үйлеріңізге таратып жүріп. Одан кейін мұнда халықтың арасында жиналған көпшіліктің ішінен анда біз қазақтар өліп жатыр, жүріңіздер деп мұнда машинамен провокаторлар келіп, бірден кеп сол департамент полицияның алдына апарып тастаған. Милицейский щитпен, дубинамен, автомат Калашникова қарсы жүрген адам надан. Бірақ енді ол кісілер ар жағынан да полиция қызметкерлері, шошып тұрған полиция қызметкерлері жаңағы сопротивление қорғағандай сияқты көрді өздері, бірақ оның барлығы надандық ағайын. Бұл сценарийді халық наразылық, қайтадан оянады да, қайтадан сіздер полиция қызметкерлері административный зданияға қамайды. Сіздер бейбіт шеру деген вообще негізгі мен айтайын дегенім. Халық осы алаңда тұрады, талап қойып. Бізге бұндай мемлекет керек жоқ. Коррупция өтіп кеткен. Бізге ол коррупцияның шешімі де бар. Мына кісілердің арасында жүрген сауатты адамдар ақылдасып, бас бірігіп, жаңағы шешімін тауып, мемлекетке жеткізе алмай отыр. Мемлекет тыңдамайды. Мемлекетті өздеріңіз білесіздер қандай екенін қазір. Сондықтан полиция қызметкерлеріне де айтарым, бұл мемлекет сіздерге керек па не? Сонда сіз сол административный зданияға қайтадан қамаса, қайтадан өз халықтарына от атасыздар ма? Қаңтар сабақ ағайын. Бұл халықтың наразылығы, бұлмен талаптар орындалған жоқ, ештеме өзгерген жоқ. Бұның барлығы аяғы қаяққа апаратынын бәріміз білеміз. Әр қазағым қазір наразылы. Егер жүрген кезде халықпен бірге болыңыздар ағайын. Бұл сценарийді қайтадан айналдырады. 20 труп моргтан ұрлап алып кетті. Сотрудник полицияларға қызметкерлерді көрсетпей, оны нағып өздеріңіз ойланыңыздар.
комендантский час болып жатқан жерден 40 труп алып кетіп отыр моргтан. Қазбек би, Байтұрсыновадан. Оның барлығын логикаларыңызды қосыңыздар да ойланыңыздар. Полиция қызметкерлері. Айтарым сол қаңтарға жаңа неге келіп отырмыз? Құран бағыштап осы жерде еске түсіріп құрбандар. Сонымен тарайын деп отырмыз. Сол айтайын. Бәрім Бесі Алматы қаласы 2025 жыл 2022-де шахид болған қандастарға құран бағыштауға жиналған туысқандардан айырылғандар бар, оған белсенділері бар.